Орта салмақта жеңіліп көрмеген қазақстандық кәсіпқой спортшы Геннадий Головкинге Қарағанды облысының құрметті азаматы атағы берілді. Еліміздің абыройын өсіріп, намыстыуын желбіретіп жүрген боксшы куәлігін алуға туған жеріне өзі келді. Былғары қолғап шеберіне куәлік салтанатты жағдайда табыс етілді. Естеріңізге сала кетсек, Головкин соңғы жекпе-жегін мексикандық Сауль Альвареспен өткізген болатын. Ал келесі додасы осы жылдың мамыр айына жоспарланып отыр. Я очень горжусь, что я казахстанец. Мен Қазақстанда туғаныма мақтанамын, әрдайым айтып жүремін. Қарағанды жұрты менің еңбегімді бағалап, үлкен құрмет көрсетіп жатыр. Бұл маған шабыт, күш қайрат береді. Жерлестерімді алдағы уақытта да үлкен жеңістермен қуантуға барымды саламын.